Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабақта біздер осындай көркем, әдемі жазып үйренетін боламыз. Бүгін 14-ші сабақ К әрпіне арналады және оның элементтерімен танысатын боламыз. Менің каналымды жоғалтып алмас үшін подписаться батырмасын басып, өз пікірлеріңізді қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Күнделікті осылай көркем жазудың әдістерімен тегін сіздермен бөлісетін боламын. Мұны Instagram желісінде өзге де мұғалімдер бөлісіп жүр, бірақ та барлығы ақылы. Ал YouTube арнада, менің YouTube каналымда барлығы тегін және де сіздерге түсінікті, әдемі түсірілген осындай сапалы видео сабақтармен көрсетілетін болады. Олай болса, мұнда К әрпін сіздерге түсіндіріп жатырмын элементтерін. Дәл осылай стрелкамен көрсетіп қойдым. Сол стрелка бойынша сызып үйренесіздер. Ең бірінші К әрпінің бірінші элементі, екінші және үшінші элементтерін сызамыз. Дәл осылай анық және жақыннан түсіріп жатырмын. Барлығы түсінікті болған соң видеоны алыстатып, толыққанды дәптердің бетін көрсететін боламын. К әрпін дәл осылай қайталаңыздар. Дәптерді дәл қазір ашыңыздар. Көркем жазуға арналған дәптерлеріңіз бар болса ашып, дәл видеоны қарап отырып қайталауға тырысыңыздар. Олай болса сәттілік. Келесі біздерде кіші К әрпін көрсетіп жатырмын. Элементтермен танысып отырыңыздар. Осылай стрелкамен анық қылып көрсетіп қоям. Дәл солай қайталаңыздар. Мына клеткалы дәптерді тиімді пайдалануға тырысыңыздар. Клетканың берілуі бекерден бекер емес. Сол клеткаға әріптің элементтерін толық анық етіп сызу мақсатында осы клетканы арнайы сіздерге ұсынып жатырмын. Келесі біздерде мысалдарға өтеміз. Кәмшат, түркіт, киім, кеме деген секілді К әрпіне қатысты сөздерді жазатын боламыз. Ол видеода менде кішкене мутный болып қалыпты. Бірақ та келесі видеода сол кемшілікті түзеуге тырысамын. Олай болса, енді мәтіндерді жазуға кірсек, біздерде осы кемеге қатысты мәтіндерді мен жазып қойдым. Сол мәтінді көшіріп жазатын боламыз. Менің сабақтарым қызық болса, арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де келесі сабақтарда алдағы уақытта бұдан да пайдалы әдістермен бөлісетін боламын. Толыққанды барлық әріптерге жеке-жеке тоқталамын. Сондықтан менің арнамды жоғалтып алмауға тырысыңыздар. Олай болса, сәттілік. Келесі сабақта кездескенше. Сау саламатта болыңыздар.